Балалар, сендерге мен бүгін өрт қауіпсіздігі ережелерімен таныстырғым келеді. Балалар, сендердің естерінде сақтап жүрулерің керек. Өрт деген тілсіз жау деп айтады. Өте қауіпті. Егер өртенетін болса, барлық нәрсе жанып кетеді. Сондықтан бізді өрт сөндіруші ағаларымыз әртүрлі құрал жабдықтармен бізді өрттен қорғап отырады. Өрт шықпас үшін қауіпсіздікті міндетті түрде сақтауымыз керек. Мысалға мына макетте көріп отырсыңдар, өрт жанып тұрған өртке келіп жатыр, өрт сөндіруші ағалар келді көмекке және көліктермен келген, балалар. Олардың ішінде су болады. Суменен көлікті өшіруге болады. Және барлық жерлерде мынандай өрт сөндіру үшін пайдаланатын құрал болады. Бұның атын огнетушитель деп айтады. Өртті сөндіретін құрал болады. Мынандай көрдіңдер ме? Бұл міндетті түрде болу керек. Мына жердің басындағысын ашып жүреді, мынаны бүйтіп басып кеп қалған кезде ішінен шығады да, соныменен өртті сөндіреді екен. Сендерге тоққа жақындауға болмайды көбірек. Егер тоқта тұрған нәрсені үлкен кісілер үзіп тастау керек. Шырпыны ұстауға болмайды, зажигательдерді ұстауға болмайды, балалар. Білесіңдер ғой, қолдарыңыз күйіп қалуы мүмкін. Қазір біз сендермен бірге видеоролик көреміз. Қарап тұрма жай ғана, тез хабар бер 101-ге, уақытты сен байлама.